Петропавлда сырқат баланың атын жамылып пайда тапқан алаяқ қолға түсті. Былтыр наурызда туа бітті сал ауруына шалдыққан 1,5 жасар Алексей Савельевтің еміне қаржы жинау мақсатында ғаламторда жалған парақша пайда болған. Баланың анасы мұны 9 айдан кейін бірақ аңғарған. Осындай жолмен өз есеп шотына тұрғындардан қаржы жинап келген 20 жастағы Петропавлда қазір тергеу изоляторында отыр. Петропавлдық тұрғын Владислава Савельеваның 1,5 жасар ұлы Алексей туа бітті сал ауруына шалдыққан. Нәзік жанды сәбиінің еміне қаржы керек болып, ВКонтакте және Одноклассники желілерінде арнайы парақша ашыпты. Сөйтіп баласының дерті жайлы толыққанды ақпарат пен фотосуреттерді жүктеген екен. Қайырымды жандардың көмек көрсете алу үшін өзінің банктегі шоты мен телефон нөмірін жариялаған. Бірақ уақыт өте интернет беттерінде өзінің сырқат баласының атын жамылған, өзге жалған парақшаның ашылғанын аңғарған. Өткен жылдың қарашасының соңында таныстарым хабарласты. Өзге біреулердің біздің атымыздан әлеуметтік желілерде жалған парақша ашып, ақша жинап жатқан жеткізді. Ғаламторды ашып қарасам, шынымен де менің балам туралы деректер және фото суреттер көрсетілген. Бірақ банк реквизиттері менікі емес. Оқиғадан хабардар болған полицейлер бірден жедел іздестіру шараларына кірісіпті. Нәтижесінде бұл іске қатысы бар деген күдікпен 1996 жылғы азамат қолға түскен. Қылмыстық кодексінің 193 бабы бойынша, яғни алаяқтық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Осы қылмыстық іс бойынша Петропавл қаласының тұрғыны анықталды. Кейін оған қатысты процессуалдық шешім қабылданады. Уақытша тергеу изоляторына қамалған 20 жастағы петропавлдық тұрғын бұрын сотталмаған. Қазір кінәсін толығымен мойындап отыр. Бұл ара мойын 2016 жылдың наурызынан бастап жүзеге асырып келген жігіт осы уақытқа дейін әжептәуір табыс тауып үлгерген. Я создавал фейковые страницы ВКонтакте под именем матери больного ребенка. Вот, и людям в личное сообщение писал с просьбой о помощи. Қазіргі таңда полицейлер 20 жастағы алаяқтың құрығына ілініп, алданып қалған азаматтардың есімдерін анықтап жатыр. Тоқжан Ақмағамбетова, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.